Футболдан Қазақстан жастар құрамасы 2019 жылғы Еуропа чемпионатын іріктеу турнир аясында Болгарияны қабылдап, бірде бір есебімен тең түсті. Өз тобында 6 ұпай жинаған жастарымыз турнир кестесінде 3-ші орында келеді. Кеше 2018 жылы Ресейде өтетін әлем чемпионатында іріктеу ойындары өтті. Латын Америкасында жолдама тағдыры соңғы турда шешілді. Аргентина Эквадорға қонаққа барып, 3-те 1 есебімен басым түсті. Ромарио Ибараның голына Лионель Месси жауап қатты. Алғашқы таймда 2 доп соққан Месси үзілістен кейін матчқа нүкте қойды. Шешуші ойында ұлттық құрамасын алға жетелеген футболшы әлемнің үздігі екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. Оңтүстік Америка құрлығынан әлем чемпионатына Аргентинадан бөлек Бразилия, Уругвай және Колумбия барады. Перу, Жаңа Зеландия мен қосымша жолдамаға таласады. Creo que el partido de hoy Аргентинаның қандай команда екенін айтып жату артық болар. Олардың сапында әлемнің үздік футболшысы бар. Біз шамамыз келгенше қарсы тұрдық. Алайда Месси бастаған мықтылар жеңіске жетті.